33 жыл бұрын дәл осы күні кеңес әскері ауған жерінен шығарылды. 10 жылға созылған майданда мыңдаған адам шейіт болды. Осы соғыста бір атаның баласындай бірігіп бітімгерлік үшін күрескен батырларға құрмет көрсету бүгінгі ұрпақтың парызы. Бүгін Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында ардагерлерге құрмет көрсетіліп, боздақтардың рухына тағзым етілді. İnternasyonaldık borçta orunda uşun Ауғанстанды kartadan ғана көрген талай бозбала ауылдарынан аттанды. 10 жылда Ауған соғысында ел бойынша 22 мыңнан астам адам қатысқан, оның 1500-і батыс қазақстандық. Олардың 27-сі Сұрапыл шайқаста ерлікпен қаза тапты, ал біреуі хабар ошарсыз кетті. Бүгін Ауғанстанға кіргенде жаңанды барғанда біздердің осында батырат кеттік біздер. Сонда енді әр жерден, әр неден жаңадай Kavdan arası, bir de kezdesi kalat yağındayım. Sonunda yerler bu aramızda. Bırak ayıttı, özümüz, onda negatı kurt tap kolgamış oldu. Sonunda gündü. Sonunda bargan yerimiz, Gortçın'dan degen yerge vardı, sonunda oldu. Sonunda Vayani aerodromda gördük, akıranda. Бүгінгі ұрпақ үшін мұның бәрі тарих парағы болса, ақжайықтық Серікбай Айтқалиев сол соғысты өз көзімен көрген. От пен оқ ортасында жүрген қазақ жауынгері 33 жыл бұрын аяқталған соғыстан аман оралуын тағдырдың сыйы санайды. Ауғанстанның жерінде 1987-88 жылдары бірге болып, сол жерде интернационалдық борышты өтеп, қазір сол ауылда елде жұмыс жасап отырмыз, еңбек етіп отырмыз. 1988 жылдың 1 сентябрінде мына выводпен шықтық. Біздер мына жалпы шекарашымыз, біздер сол Тәжікстанның шекарасында қалып тұрып, сол жерде соңнан бастап сол 89-дың 1-ші 15 февралынан бастап осы мереке дәстүрге айналды. Одан бері қарай мына 33 жыл өтіп тұр ғой. Жыл сайын да осындай жақсы сезімдеміз, қарулас жолдастарымызбен кездесіп тұрамыз. Өкінішке орай қазір аралар сиреп жатыр олардың. Бүгінде өңірде 700-ге жуық интернационалист жауынгер бар. Олар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне теңестірілген түрлі әлеуметтік жеңілдіктерді пайдаланып келеді. Там где-то 87%, если я не ошибаюсь. 33 жыл әрине аз уақыт емес. Осы жылдар ішінде Ауған соғысына қатысқан жауынгерлердің 87%-ы түрлі ауруларға душар болды. Соған қарамастан олар ел үшін қызметін жалғастырды. Мемлекет тарапынан қолдау да аз емес. Біздер Ауған ардагерлері жастарды патриоттық рухқа тәрбиелеуде көптеген шаралардың басы қасында жүрміз. Міне, от пен оқ ортасында жүріп қатарластарын да қара жерге тапсырған жауынгерлер бүгінде елге сыйлы ардагерлер. Шара жеңіс алаңында жалғасын тауып, Ауған соғысында қаза болған интернационалист жауынгерлерге арналған мемориалдық кешенге гүл шоқтары қойылды. Гүлсара Мұрат, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.